Саламатсыңдар ма, балалар? Мен Жамбыл облысы, Жамбыл ауданы, Түрксі баулы, Антон Макаренко атындағы орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Өнербекова Гүлмира Райымбайқызы. Бүгінгі сабағымның тақырыбы етістіктің шақтары. Балалар, біз сендермен ғарышқа саяхат бөлімін бастағалы отырмыз. Сабаққа негізделген оқу мақсаты етістікті тиісті шақта, өткен шақ, келер шақ, осы шақта қолдану. Балалар, сабақты бастамас бұрын сабаққа жақсы көңілкі орнатып алайық. Мейірімді жүрекпен, ақ бейілді тілекпен, амандасып алайық, бір жадыра алайық. Жарайсындар, балалар. Балалар, мен қоятын сұрақтарға ойланып көрекші. Ғарыш дегеніміз не? Ғарыш туралы не білеміз? Олай болса, бұл сұрақтың жауабын мына мәтіннен біле аламыз. Мәтінді мұқият тыңдайық. Ғарыш дегеніміз не? Ғарыш кеңістігінде шек жоқ. Оның кеңістігі соншалық. Аспан денелерінің бір-бірінен қашықтығын жердегі өлшеммен айталық километрмен өлшеу мүмкін емес. Жарық секундына 300 000 километр жылдамдықпен таралады. Ол жерге айдан 1,3 секундта күннен 8 минуттан сәл астам уақытта жетеді. Бізден ең жақын жұлдызға дейінгі аралықты жарық 4 жылда жүріп өтеді. Құрамына күн жүйесі кіретін әлемнің шағын ғана бөлігі ғаламның бір шетінен екінші шетіне жарық 100 000 жылда әрең жетеді. Ғарышқа жұлдыздық жүйелер, бүкіл ғалам, олардың аралықтарындағы әлемдік бос кеңістіктер, әлемдік шаң тозаң мен газ шоғырлары, әлемнің түкпір-түкпірінен тасқындар таралатын түрлі сәулелер жатады. Жерді қоршаған дүние ғалам немесе ғарыш деп аталады. Мәтінді тыңдап болсақ, мәтіндегі таралады, жетеді, тұрады, жатады етістіктерінің қай мезгілде болған әрекетті білдіріп тұрғанын айтып көріндерші. Жарайсындар, балалар. Мәтіндегі таралады, жетеді, тұрады, жатады етістіктері дәл қазір болып жатқан оқиғаны білдіреді. Олай болса, балалар, етістіктің қандай шақтары бар? Ол сұрақтың жауабын мына бейне сабақтан білеміз. Назарларымызды бейне сабаққа аударайық. Ай мектеп.
Аланаға, сіз ұлғи осы дәптерге не жазып отырасыз? Болма? Бұл күнделік. Қойыңызшы, күнделік ондай болмайды. Міне, мынадай болады. Я, ол оқушы күнделігі, онда сабақ кестесі, үй тапсырмасы, алған бағалар жазылады. Мынау да күнделік. Мұнда адам өзі істеген ісіне есеп береді. Алдағы ісін жоспарлайды. Ол не үшін керек? Біріншіден, өзіңді тәрбиелеуге. Екіншіден, уақытты тиімді пайдалануға. Үшіншіден, жазып үйренуге. Сонда қалай? Қара, мен саған түсіндірейін. Күнделікті әркім әртүрлі жазады. Мен мынадай кестеге үш шаққа бөліп жазғанды ұнатам. Үш шаққа? Шақ – уақыт деген сөз. Адам әрекеті істеген уақытына сәйкес үш шақта айтылады. А, қазірге дейін, қазір және бұдан кейінгі уақыт па? Иә, дұрыс. Оларды өткен шақ, осы шақ, келер шақ деп атайды. Түсіндім, мына жерде бұған дейін орындалған әрекеттер өткен шақта жазылған. Мектепте сабақта болдым. Ағылшын тілінен қосымша сабаққа қатыстым. Бассейнде жүздім. Мына қатарда дәл қазір не істеп жатқаным осы шақта жазылған. Қазір математикадан есеп шығарып жатырмын. Ал мына бағанда енді не істейтінім, яғни келер шақтағы әрекеттерім жоспарланған. Ертен кешке Викимен қыдырам. Екі күннен кейін Болатпен шахмат ойнайым. Демалыста Данаға балықтар жайлайтып берем. Сіз осының бәріне қалай үлгересіз? Мен сабаққа дайындалсам, ойынға. Ойнасам, сабаққа дайындалуға уақыт жеткіз алмаймын. Маған етістіктің шақтары көмектесті. Күнделік жазу маған әрі өзіме есеп беруді, әрі уақытымды жоспарлауды үйретті. Осылай істесең, уақытты бәріне жеткізуге болады. Алақай, енді мен де солай істеймін. Олай болса, балалар, мына ережені жаттап аламыз. Ал енді, балалар, екінші тапсырманы орындайық. Жұмбақты оқып, шешуін тап. Аспанда бір алып құс, ызғып ұшып барады. Қарап тұрсақ ғажайып, соңында із қалады. Ол не, балалар? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Жауабы зымыран. Олай болса, балалар, жұмбақтағы етістікті тауып, қай шақта тұрғанын байқайық. Жұмбақтағы етістіктер ұшып барады, қалады. Бұл етістіктер осы шақты білдіріп тұр. Балалар, келесі тапсырма жаңылпашты жатқа жаз. Ғарышкер ұшты ғарышқа, ғарышқа ұшты ғарышкер. Айтшы ғарыш алыспа. Балалар, жаңылпашты бірнеше рет қайталап, жаттап алайық. Жаңылпашты жатқа жазғанда, қатесіз, каллиграфиялық нормаларды сақтап жазамыз. Етістіктің астын сызып, қай шақта тұрғанын табамыз. Сабағымызды қорытындылай келе, төмендегі жұрнақтар мен көмекші сөздердің қай шаққа қатысты екенін табамыз. Жарайсыңдар, балалар. Олай болса, бүгінгі сабағымызға кері байланыс жасап кетейік. Балалар, бүгінгі сабақты толық түсінбеген болсаңдар, орташа күлегешті белгілейміз. Егерде жартылай түсінсек, жақсы деген күлегешті белгілейміз. Ал егер толық түсінсек, керемет деген күлегешті белгілейміз. Балалар, біздің сабағымыздың аяқталуына байланысты
үй тапсырмасын жазып аламыз. Бұл тапсырмада тірек сөздерді пайдаланып, қазақ ғарышкерлері тақырыбына мақала жаз. Балалар, бүгін біз бәріміз жақсы жұмыс жасадық. Жарайсыңдар. Назарларыңызға рахмет.